Доброе утро, дорогие телезрители! В эфире утренняя программа Кокшенуре. И сегодня, в этот прекрасный, яркий осенний день, мы хотим поделиться нашим позитивным настроением вместе с вами. Қайырлы таң, арда ағайын! Кербес көкшенің ажарын кіргізіп, тату-тәтті күн кешіп жатқан біздің тұрақты көрермендеріміз. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілей отырып, біз бағдарламамызды бастаймыз. Тікелей эфирде Кокшенуре таңғы танымдық көңілашар бағдарламасы сіздерге таңнан тамаша көңіл күй сыйлағысы келіп отырған менің әдемі де сұлу әріптесім Зарина. И мой замечательный соведущий Абзал. Спасибо, что начинаете этот день вместе с нами. Мұңлы нәзік музыканың тілімен, скрипкамен, фортепиано үнімен, болсам егер Бетховендей виртуоз аясында тербетер ем түнімен деп, ақындарымыз жырлағандай ән көңілдің ажары. Олай болса, әсем таңнан бір әсем әуезді әнге кезек берсек. Қалай ойлайсың, Зарина? Абзал, предлагаю посвятить эту музыкальную композицию нашим любимым телезрителям. Для тех, кто только включил свои телевизоры, хочу напомнить, вы смотрите прямой эфир утренней программы Кокшенуре. Наш телефон 252505. Прямо сейчас вы можете дозвониться к нам и передать приветы своим друзьям, поздравить именинников с днем рождения. Им будет очень приятно услышать от вас добрые пожелания. Енді ғана ойынып жатқан телекөрермендер, таңғы жаттығуларыңызды естен шығармағандарыңыз жөн, көтеріңгі көңілкеде жаттығуды бізбен бірге жасаңыздар. Предлагаю поставить следующую спортивную нашу рубрику, где наши наставники настроят вас на бодрый рабочий день. Итак, вместе с нами встаем ближе к телевизору. Вашему вниманию рубрика 3-4. Всем доброе утро! С вами фитнес-студия Регины Князюк.
Сегодня нас ждет комплекс упражнений на мышцы живота. Поехали вместе со мной. Хороший вдох, хороший выдох. Хороший глубокий вдох и хороший выдох. Потянулись. И наверх. Потянули ручки. Молодцы. Потянулись в сторону. Молодцы. Потянулись в другую сторону. Отлично. Потянули ножку. Хорошо, поменяли. Хорошо, мы немножко размялись. Вытянули ручку вперед, вторая ручка в сторону. Делаем наклончики и тянемся как можно ниже. Отлично. Стараемся тянуться. Молодцы. Поменяли ручку. Следим за бедром. Бедро не должно шевелиться. Работают боковые мышцы пресса. Хорошо. Закладываем одну ручку за голову, вторую кладем на бочок. Продолжаем наклончики. Молодцы. Поменяли. Стараемся тянуться. Хорошо, молодцы. А сейчас мы с вами делаем наклончики в плие. Сели как можно ниже, вытягиваем ручку и продолжаем тянуться. Отлично, поменяли. Молодцы, вырастаем, делаем хороший вдох и хороший выдох. Наклоняемся назад, ручки плавно опускаем вниз и стараемся тянуться до пола. Стараемся. Хорошо, делаем вдох. Немножко отдыхаем и делаем круги. И в обратную сторону. Молодцы. Немножко собираем ножки и делаем круг бедром. Отлично, в другую сторону. Делаем хороший вдох и хороший выдох. Хороший вдох и хороший выдох. Дышим животиком. Делаем глубокий вдох через нос. Глубокий выдох через рот. Вдох. Выдох. Таких повторов делаем не менее 8 раз. На этом наша разминка закончена. Будьте бодры и веселы на целый день. С вами была Регина, и я желаю вам удачного дня. Пока-пока! Құрметті телекөрермендер, естеріңізге сала кетейін, эфирде Көкше нұры таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасы. Бізбен байланысқа шығып, ақжарма тілектеріңізді білдіріп, және жақындарыңызды бүгінгі меншікті мерекелеріңізбен құттықтай аласыздар. Біздің байланыс нөміріміз 252505. Сегодняшний эфир будет очень ярким и интересным. Наши коллеги подготовили для вас интересные рубрики. Я Зарина, сондая, қызықты айдарлардан бөлек, біз студия қадырменді меймандар шақырып қойдық. Ол кісілер туралы сәлден соң білетін боласыздар.
Каждый день по всему миру происходят различные события. Материалы нашей рубрики «Этот день в истории» включают в себя разнообразную информацию о событиях, произошедших в этот день в мире, как в далекие прошлые, так и в недавние годы. Среди них события, оказавшие влияние на ход истории, памятные даты, интересные факты, а также биографии некоторых исторических личностей и наших современников, которые вместе составляют своеобразный портрет дня. Я Зарина, бүгінгі күннің елеулі оқиғалар жайлы сіздер біздің кезекті айдарымыздан көре аласыздар. Олай болса, арнадан ауыспаңыздар. Бүгін, яғни 27 қыркүйек, Қазақстанда еңбек күні, халықаралық туризм күні, сондай-ақ поляктар астыртын мемлекет күнін тойлауда. Канадада ағаштардың ұлттық күні, ал Мексикада тәуелсіздік үшін соғыстың аяқталған күні. Дәл осы күні Google-дың туған күні тойлануда. 1940 жылы Павлодар облысы Лебяжі ауданында Аққу үні газеті құрылды. 1941 жылы Сирия тәуелсіз мемлекет екенін жариялады. Ал 44 жыл бұрын Запашнылардың цирк әулетінің 4-ші ұрпағы өкілі Ресей халық әртісі Аскольд Запашный дүниеге келді. 117 жыл бұрын ғалым, биология ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстанның еңбек сіңірген ғылым қайраткері Всеволод Вячеславович Иванов дүниеге келді. Құрметті телекөрермендер, естеріңізге сала кетейін, эфирде көкше нұры таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасы бізбен байланысқа шығып, ақжарма тілектеріңізді білдіріп, және жақындарыңызды меншікті мерекелерімен құттықтай аласыздар. Біздің байланыс нөміріміз 25-25-05. Зарина, осы саған ауа райы құбылмалы күз мезгілі ұнайды ма? Абзал, я люблю осень за яркие краски, только вот погода меня не радует. Совсем скоро опадут листья и начнутся холода. Самое главное в это время следить за прогнозом погоды и одеваться потеплее. Бүгінгі күннің ауа райы болжамын сіздер көкше арнасынан бізбен бірге көре аласыздар. Для тех, кто только включил телевизор, хочу напомнить, вы смотрите прямой эфир утренней программы Кокшенера. Наш телефон 252505. Прямо сейчас вы можете дозвониться к нам и передать приветы своим друзьям, поздравить именинников с днем рождения. Им будет очень приятно услышать от вас добрые пожелания. Бүгінгі біздің тақырыбымыз халықаралық туризм күні. Бұл күннің мақсаты әр елдегі халықтармен байланыс орнату арқылы туризм саласының әлеуметтік, экономикалық және саяси маңызын арттыру. Қазақстан туризм күнін 1993 жылдан бері тойлап келеді. Сол жылы еліміз халықаралық туризм агенттігінің құрамына кірген болатын. Осы жыл аралығында еліміз туризм саласының көшін түзеп үлгерді. Мемлекеттік даму стратегиясын жақсы жүргізген үшін Қазақстан осы ұйымның алдыңғы қатарлы озық елдерінің қатарына кіріп, халықаралық туризм агенттігінің басқарушы кеңесіне дейін жеткен болатын. Всемирный день туризма учрежден Генеральной Ассамблеей Всемирной Туристской Организации в 1979 году в испанском городе и отмечается ежегодно 27 сентября. Целью праздника является пропаганда туризма, освещение его вклада в экономику мирового сообщества, развитие связей между народами разных стран. Бүгінгі біздің меймандарымыз, қонақтарымыз осы туризм саласынан алыс емес, ол кісілер келіп шайғасқанша біздің әріптестеріміз жасаған қызықты айдарға кезек берейік.
Кякушинкай канкарате бұл спорт түрі қарсыласқа жақын тұрып, қатты соқымен денесіне түтіп беру. Ережесі осындай. Республикалық жарысқа еліміздің 5 облысы мен Астана қаласынан ұзын саны 400-ге жуық спортшы жиылыпты. Бәрі де жеңістен үмітті. 15 жасқа дейінгі каратешілер татами үстінде спорттың ката және кумите түрінен өз арасынға түсті. Мұндай жарыстарды өткізудегі мақсат жасөспірімдер арасында құқық бұзушылықты болдырмау, жастарды спортқа баулып, денсаулықтарын шыңдап, мықты шымыр боп өсуіне ықпал етіп, елін жерін сүйетін ұландар тәрбиелеу. Міне бүгін Көкшетау қаласында Қазақстан Республикасының ашық жарыс өтіп отыр. Балалар спортшылар арасында, оқушылар арасында жарыс деп есептейміз. Бұл бірінші рет өткізіліп отыр Қазақстанда. Болашағы бұның алдыңғы уақытта республикалық оқушылар арасындағы спартакиадаға кіру деген мәселеде өткізіліп отқан бірінші жарыс. Бұл жарысқа бүгінгі күні 5 облыстан және Астана қаласынан келіп отқан 400-ге жуық оқушы бар. Бабын келістіріп, әдісін асыруға ден берген бапкерлер болса, өз тәрбиеленушілерін барынша рухпен жігерлендіруде. Республикалық бәсеке болғандықтан спортшыларға қойылатын талап та жоғары. Айта кетейік, мұндай турнирлер біздің жас жеткіншектеріміз үшін аса маңызды. Себебі мұндай жарыстар жастарымыздың рухын жаниды, өз отанын, өз туын құрметтеуді үйретеді. Сондықтан Кякушинкай канкарате ұйымы дәл осындай турнирлерді өткізуге көп көңіл бөледі. Айта кеткен жөн, республикалық турнир Ақмола облысы әкімінің қолдауымен өткізіліп отыр. Құрметті телекөрермендер, естеріңізге сала кетейін, эфирде Көкше нұры таңғы танымдық көңілашар бағдарламасы. Біздің студияға хабарласып жатқан мейманымыз бар екен. Олай болса, мейманымызбен байланысқа шықса. Доброе утро, қайырғаным, бүгін туған күнімен құттықтаймыз. 4 жасқа келумен. Мен саулығым мықты болсын, үлкен азамат болсын, биіктерден көріне берсін. Мен кіндік мамасымын, кіндік папасы да поздравляет деп отыр. Күн жігіт болсын, ауырмай сырқама, әкешесін, қуанышы болсын, қолғанаты болсын, үлкен ол өссін, жақсы білімді болсын, ақылды болсын, биіктерден көріне берсін. Нағашыларын атынан. Әмин, рахмет. Бізді Көкше телеарнасы және Зарина екеміз бүгінгі туған күн иесін, бүгінгі меншікті мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Деніне саулық, отбасына амандық тілейміз. Келесі ән осы туған күн иесіне арналады. Кемедегі солу, жанға бердің жолу. Көргің көзді байлап, жақындадың мен жайлап. Тербекенде толқын, жел жауратып сен толдың. Құшағыма жолы құм келді. Ла-ла, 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 ақ кеменнің сәні сен. Ла-ла, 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 жаным сен. Кел, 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 кел құшаққа ен жаным. Ла-ла, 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 сен бағым. Теңіздің ауасын жотып, тұрдың ба өзімді сен күтіп. Іздеген сұлуым сенсің, сен емес аңсадым мен күтіп. Алдымнан шықтың, қанжарды соқтың, жүрегім қалғандай қансырап. Өн бойым қалтырап, балқыдым балбырап. Мен ла-ла, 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 ақ кеменнің сәні сен. Ла-ла, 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 жаным сен. Кел, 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 кел құшаққа ен жаным. Ла-ла, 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 сен бағым.
сен, лала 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 жаным сен, кел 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 кел, кел құшаққа ен жаным, лала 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 сен бағым, лала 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 ақ менің сәні сен, лала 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 жаным сен, кел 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 кел, кел құшаққа ен жаным, лала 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 сен бағым, лала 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 ақ менің сәні сен, лала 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 жаным сен, кел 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 кел, кел құшаққа ен жаным, лала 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 сен бағым. Құрметті телекөрермендер, есіңізге сала кетейік, эфирде Көкше нұры таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасы бізге хабарласып, ақжарма тілектеріңізді білдіріп, және бүгінгі жақындарыңыздың туған күндерімен құттықтаймын десеңіздер, біздің студияға хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз 252505. Зарина, біздің бүгін студиямызға қадірменді меймандарымыз да келіп жайғасып қалып, енді таныстыра кетейін. Шоқан Уәлиханов атындағы мемлекеттік университеттің студенттері Ахмедияр Айнабеков және де Тоғжан Мұсабекова, қош келдіңіздер. Таңғы көңіл күй қалай? Әдемі. Керемет. Как проснулись той ранний час? Жақсы, аса қиындық болған жоқ. Күнделікті үйреніп қалған уақытқа. Алтын уақыттарыңызды бөліп бергендеріңізге көптен көп рахмет айтамыз. Енді бүгін халықаралық туризм күні, осы ретте осы салада қызмет жасап жүрген, осы салада оқып жүрген студенттерді бір-екі ауыз жылы лебіздеріне құттықтай кетсеңіздер. Бүгінгі туризм күні бүкіл қазақстандықтар үшін құтты болсын. Осы туризм саласында жүрген азаматтарға, азаматшаларға біз көптеген жемістер, өз саласында жеңістер тілейміз, биік шыңдар тілейміз. Оқып жүргендер болса, сол саланың жетік маманы болып жетісін. Рахмет. Енді сіздер Шоқан Уәлиханов мемлекеттік университетінің жанынан құрылған Жауқазын атты театрдың әртістерісіздер. Осы театр туралы жалпы кішкене айтып кетсеңіздер осы көрермендерге. Жалпы осы университетімізде, осы Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетіміздің жанынан құрылған Жауқазын студенттік жастар театр студиясы бар. Сол театрымызда жетекшісі Құдайберген Насыров ағайымыз, соның жетекшілігімен осы бастаған театр студиясында қазіргі таңда өнер көрсетіп, осы түрлі салаларда жан-жақты осы салада дамып, түрлі сахналарға шығып, өз өнерлерімізді көрсетіп келеміз. Театрымыз осы шетелдерге шығып тұрады, ұсыныстар, шақыртулар болғанда шетелдерге шығып тұрамыз. Ал жалпы осы шетелге шығу үшін сіздер мына аймақ аралық, облыс аралық, республика аралық кезеңдерін өтесіздер ме, әлде бірден шетелге шығасыздар ма? Біз Ресей Федерациясының Марий-Эл автономиялық республикасына барып қайттық өткен жылы қазан айында. Біз ол кезде тікелей шақырту арқылы барып қайттық. Ол жаққа ешқандай жарыссыз, ешқандай кезеңсіз біз тікелей шақырту арқылы барып қайттық. Расскажите, какие страны вы посещали? Біз қазірше тек қана сол Марий-Эл республикасына бардық. Бұлайша Шучинск қаласында және Макинск қалаларында, Бұланды ауданында қойылымдар қойдық. Солардың мәдениет орталықтарында. Тағы сол сияқты өзіміздің аймақтарда, әртүрлі жерлерде қойылымдарымыз қойдық. Жалпы осы жаңа барып қайттық Ресей Федерациясына, қанша күн болдыңыздар ол жақта? Ол жақта біз 15-ші қазан мен 21-ші қазан аралығында болдық. Яғни бір аптадай жолдың өзіне бір тәуліктей кетті. Сосын түрлі осы қазан, жолдағы қазан, Марий-Эл, Йошкар-Ола деген қалаларында да аралатып, бізді аралатты. Енді айтып жатады ғой, әр елдің салты басқа дейді. Ол жақтың осы ауа райы жалпы қалай екен біздің Қазақстаннан бөлек? Ол жақтың ауа райы жалпы жанға қолайлы, яғни қысы суықтау келеді біздің Көкшетау сияқты, ал жазы аса ыстық емес. Орташа температура 17 градусты құрайды. Кейде болады 30 градустан асатын кездер, бірақ олар өте сирек кездеседі екен. Біз барған кезде күн жылы, сондай шырайлы болып тұрды. Бәрекелді, рахмет. Олай болса осы халықаралық туризм күніне орай біздің әріптестеріміз жасаған арнайы кезекті айдамызға кезек берсек.
Бүгін бүкіл әлемдік туризм күні. Бұл атаулы күнді 1979 жылы Испанияның Торремолина қаласында бүкіл әлемдік туристік ұйымның бас ассамблеясы бекіткен. Ал Қазақстан туризм күнін 1993 жылдан бері тойлап келеді. Сол жылы еліміз халықаралық туризм агенттігінің құрамына кірген болатын. Осы жыл аралығында еліміз туризм саласында көшін түзеп үлгерді. Мемлекеттік даму стратегиясын жақсы жүргізген үшін Қазақстан осы ұйымның алдыңғы қатарлы озық елдерінің қатарына кіріп, халықаралық туризм агенттігі басқарушы кеңесіне дейін жетті. Туризм әлемдік экономикада басты рөлдің бірін атқарады. Дүниежүзілік туризм ұйымының деректері бойынша ол әлемдегі жалпы ұлттық өнімнің 1/10 бөлігін, халықаралық инвестицияның 11%-ден астамын құрайды. Әлемдегі өндірістің әрбір 9-шы жұмыс орнын туризм қамтамасыз етеді. Туризмнен түскен табыс мұнай өнімдері және автомобиль экспорты табысынан кейін тұрақты 3-ші орында келеді. Мұндай оң үрдіс жаңа мыңжылдықтың бас кезінде де сақталады деп күтілуде. Дүниежүзілік туризм ұйымының болжамы бойынша 21-ші ғасырда туристік индустрияның өсуі артады және 2020 жылы әлемдегі туристік саяхаттар 1,16 миллион бірлік құрайды. Құрметті телекөрермендер, есіңізге сала кетейік, эфирде Көкше нұры таңғы танымдық көңілі шар бағдарламасы. Біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз, олай болса біз сұхбатымызды әрі қарай жалғастырамыз. Біздің меймандарымызға хабарласып, сұрақтарыңыз болса қоясыз. Біздің байланыс нөміріміз 25-25-05. Бүгінгі біздің тақырыбымыз халықаралық туризм күні. Ал сұхбатымызды әрі қарай жалғастыра кетейік. Сіздер сол Ресей Федерациясына қандай қойылым қойдыңыздар? Біз Ресей Федерациясына Нева жағалаулары қойылымын қойдық. Бұл қойылымда Тоғжан әртесіміз басты рөлді сомдады. Айбек әртесімізбен Айбек Шоқан рөлін ойнады, Шоқан Уәлихановтың. Ал Тоғжан Анастасия Николаевна. Шоқан Уәлихановтың сүйген жарымен жарының рөлін сомдадым, басты рөлді. Постановка шла на казахском языке или на русском? Қазақша болды. Қазақша. Сол жердегі қанша театр сол жерге қатысты, әлде осындай университеттің студенттері ғана қатысты ма, әлде үлкен театрларда болды ма сол жерде? Жалпы Қазақстаннан бізде ол жерде 3 театр болды. Олар біздің Жауқазын театры, және бізде мына жердегі Ақан Сері колледжі, және Алматыдан Жүргенов атындағы колледж. Одан бөлек жалпы Ресейдің түрлі облыстарынан келген көптеген театрлар бар. Олардың барлығы өздерінің қойылымдарын қойды. На каком курсе вы учитесь? Қазіргі таңда филология және педагогика мамандығының 3-ші курс студентімін. Мен техника-технология факультетінің есептеу техника және бағдарламамен қамтамасыз ету мамандығы бойынша 4-ші курс студентімін. А вы сами из Көкшетау? Негізі менің туған жерім осы солтүстік Қазақстан облысы, Қызылту ауданының тумасымын. Ал мен оңтүстік Қазақстан облысы, қазіргі Түркістан облысы, Сарыағаш ауданынан. Бәрекелді. Очень интересно. Акмолинская область развивается в плане туризма. Какие у вас есть достопримечательности? Бізде туризм саласы бойынша дамулар бұрыннан бізде туризм саласы бар. Яғни бізде қазіргі бүкіл Қазақстанға әйгілі Сарыағаш шипажайлары. Ол жерде Сарыағаш шипажайларында сонда емдік сулармен халықтың түрлі дерттеріне шипа тауып жатыр. Тағы сол сияқты. Это самое главное место, да, достопримечательность, которую посещают туристы? Я, Казарки тогда солай. А еще? Вот если бы я хотела посетить ваш город, вашу область, что бы вы посетили? Одан да бөлек табиғаты керемет жерлер бар, егер барсаңыз, қыдартамыз. Ал ол жерге жалпы біздің тек Қазақстаннан ғана емес, шетелден де кісілер келетін шығар? Иә, әрине. Ол жерде түрлі шипажайлар бар, сол сияқты. Шетелдерден де қонақтар келіп жатады ол жерге. Рахмет. Жалпы Тоғжан, сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Осы басты рөлді алып сондай бір жерге баратын кезде жүрексінбедіңіз бе? Қорқыныш деген бір бойда үрей болған жоқ па? Әрине болды. Қобалжу деген, қорқыныш деген. Не дегенмен де бұл сахнаға бірінші алғаш шығуым болды. Осы не? Алғаш рет шет мемлекетте дейсіз ғой? Иә, шет мемлекетте, оның үстіне. Сол, бірақ өзімді қолға алып, осы көп осы образды шығаруыма мен көп еңбек етуге тура келді. Бірақ та осы образдың шығуына тек қана менің еңбегімнің жемісі ғана емес, сонымен қатар театрымыздағы осы жетекшіміздің арқасы,
Одан қалды осы Мұхамметжан Қуаныш, Талипов Оразалы, Ахмедияр сындағыларымыздың арқасы, Ақмарал Ботагөз сынды әріптестеріміз маған ақыл кеңес беріп, осы ойыма ой, сөзіме сөз қосып, әрдайым мені осы қолдап, солардың ақыл кеңестері, сұраныстары, ескертпелерінің арқасында осы образды алып шықтым деп айта аламын, көңілден шықты деп айта аламын. Бәрекелді, рахмет. Енді вот вы обучаетесь по своей профессии филолог и инженер, правильно? А актерское мастерство – это в качестве кружка? Только кружок, только хобби? Или же вы хотите, вам нравится эта сфера? Ол бізге ұнайды. Өзің Құдайберген Асыров ағайдың сөзі бар. Өнерді сүйіп келгендер болады, және өнерді таңдап келгендер болады дейді. Яғни, өнер колледждерінде, өнер орталықтарында, өнер білім ордаларында оқитындар, олар өнер таңдап келгендер. Ал біз сияқты басқа салада жүріп, өнерге келген кісілер, олар өнерді сүйіп келген кісілер дейді. Сол сияқты біздің театрдың барлық мүшелері, олар өнерді сүйіп келген, өнерді құрметтеп келген кісілер. А вот в будущем вы не планируете поступить на актерское или же все-таки по профессии работать? Менің жалпы өзімнің көзқарасым, мен осы оқуды аяқтағаннан кейін осы театр жаққа бет бұру ойымда бар. Себебі өз қызығушылығыммен келіп отырмын, жан жақты дамып, осы сан қырларынан көрсетеді театр, биік белестерге шығарады деп. Ал менің ойым бойынша, мен өз саламда жетік маман болғым келеді. Оқып жатқан саламыз. Yeah, оқып жатқан. Енді біздің білгімізге отқаны, сіз сол Ресей Федерациясында болып қайтыңыздар ғой. Енді мен мысалы өзім ол жақта болмаппын. Зарина, сен болып көрдің бе сол? Ресей? Нет, я не была еще. Сол жақ туралы айта кетсеңіздер, ол жақтың қандай бір жерлеріне бардыңыздар? Енді жалғыз спектакль ғана қойып кетпеген шығарсыздар, аралаған шығарсыздар сол қаланы жалпы. Қандай қала екен? Жалпы біз Петропавл Москва пойызымен бардық, яғни бірінші Қазаннан түстік біз. Қазаннан түскен кезде ол жердің ұйымдастырушылары бізді күтіп алды Қазан қаласынан. Сосын өздерінің жалдаған автобустары арқылы біздерді Мариэль Республикасына тікелей алып кетті. Жалпы бірінші Қазан қаласының ішінен былайша аралап өттік. Ол кездерде Қазан қаласының әдемі екендігін көз жеткіздік. Енді бірінші рет көрдік ол жерді де. Және біз Мариэль қаласына бір жарым екі сағаттай уақыт жүрдік жолда, және жол бойы біз не дейді, ағаштардан, ормандардан көз үзген жоқпыз. Ол жақтың табиғаты өте керемет екен. Тағы сол сияқты біз Мариэль қаласына барған кезде де ол жақтың халқы өте қонақ жайлы, сондай жылы халық екен, бізді жылы күтіп алды. Олар өздері барлық жағдайларымыз жасады, орналасу тағы басқа сияқты. Сол жерде біз қонақ үйде орналасып, сол жерде қыдырып, тағы сол сияқты. Тоғжан, сіз айта кетсеңіз, қандай-қандай жерлері ұнады осы қаланың? Жалпы тағы да айта кететін, ол жолда біз бұрын соңды көрмеген, осы Орал тауын, Еділ мен Жайық теңіздерін көріп қайттық. Қазан қаласындағы мешітке де соға кеттік, оған өте қуанып қалдық. Сонымен қатар онда көптеген ұлттарда тұрады екен, көбіне татар тілінде, марис тілінде сөйлейді. Қазақтарда баршылық. Рахмет. Зарина, осы поэзия дейді ғой, осы поэзия сен жақсы өресің ба? Конечно, абзал. Поэзия, мені-мені негізбедің, сен мені сезесің бе негіздеді. Мұқағали ақын ағамыз айтпақшы, енді бір шабытты өлең жырға кезек берсек, андадан ауыспаңыздар. Жоқ, енді мен бүйтіп жүздескін келмейді, телефон арқылы тілдескін келмейді, сағынып, жабығып, қамығып, зарығып, түн сайын теңіздей мұң кешкін келмейді. Кеше де, бүгін де, агенттен таппадым, үйіңе қоңырау шалуға батпадым. Көбейіп кетеді, уайымым сен ойлап, азайып кеткенде, кей күні хаттарың. Аңқылдап, жарқылдап, күлгенің ұнайды, алдымда еркелеп жүргенің ұнайды. Шекемнен, көзімнен, бетімнен, ернімнен, ой барлық жерімнен сүйгенің ұнайды. Кездесу ұнамай жүр бірақ. Білемін,
бақыт бар бұдан да қындырақ. Сен тағы кетесің, көзіңде күн күліп, мен қалам тұнжырап, кеудемде қап қара түн жылап. Айнаға қарасам, бет дейтін түр анау, сағатқа қарасам, өтпейтін түн анау. Өзіңе жазылған SMS хаттарды санасам, бір тонна ақ қағаз жетпейтін шығарау. Мінекей, тағы да өзіңді қанша күн, 40 жыл көрмеген адамдай аңсадым. Сөйлескім келмейді сенімен ренжісіп, кездескім келмейді, мен бұлай шаршадым. Шаршадым, киноға, кафеге шақырып, қыс бойы ақ боран, жаз бойы қапырық, оғанша күтуге болат суықта, тіземді тоңдырып, қолымды қатырып. Құрысын, ондай киноңда, кафеңде, ыңғайсыз күй кешем жүргенде жат елде, кездескім келмейді сенімен ешқашан. Біреудің үйінде, бір күндік пәтерде. Тыңдашы, түсінші сен мені шошымай. Не сонда махаббат дегенің осымай. Бір апта күтуден жалықтым күн санап, бір сағат кездесу үшін құрысылай. Өтінем, күнімді күтумен өткізбе. Өкпелеп қайтеміз, ондайға жеткізбе. Кездескім келмейді сенімен мен бұлай. Бірақ жол бар енді тек бізде. Жоқ жаным, бұртая бермеші балаша. Бәрі де әдемі, бәрі де тамаша. Тастағым келеді өткенді өткенге, бастағым келеді өмірді жаңаша. Жүргім де келмейді қыдырып қалады, тұрғым да келмейді жол қарап далады. Жыл үйде отырғым келеді сүйсініп, өзіме ұқсайтын кішкентай балаға. Айтамын, шыдашы жанымды қыспашы. Қоя ғой бұртыма, өзіңді ұсташы. Кездескім келмейді мен бұлай сенімен, үйленгім келеді мен саған қысқасы. Алмас Темірбай. Құрметті телекөрермендер, есіңізге сала кетейік, эфирде Көкшенің нұры таңғы танымдық көңілашар бағдарламасы, біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Құрметті телекөрермендер, есіңізге сала кетейік, бүгін Үкілі Ыбырай атындағы облыстық филармонияда Құрманғазы атамыздың 2 жылдығына арналған үлкен концерт болады. Сол концертке бізде 2 билет бар. Ол 2 билетті алу үшін сіздер осы Көкшетау туралы, Оқжетпес туралы аңыздар білетін болсаңыздар, және осы Көкшетау, Оқжетпес туралы өлеңдері білетін болсаңыздар, біздің студиямызға хабарласыңыздар. 25-25-05 және осы билеттерді ұтып алуларыңызға мүмкіндік болады. Біз сұхбатымызды әрі қарай жалғастырамыз. Ал жалпы осы спектакльді, осы Шоқан бабамыз таңдауға не себеп болды? Кімнің идеясы? Әлде үлкен сахнадан осы көріп, ұнап қалып, содан кейін алдыңыздар ма? Жалпы осы Құдайберген Насыров ағайымыздың таңдауы осы болды. Сосын дайындалып, бір жыл көлемінде дайындалып, сол Мария Республикасына алып бардық. Және де абыроймен осы жақсы орындап, сомдап шықтық деп айта аламын. Сізге осы Шоқанның жарының рөлін сомдау қиынға соққан жоқ па? Жалпы ең басында осы рөлге енді басты кейіпкер сол болып тұр ғой, бір аса бір қатты қиынға соққан жоқ па? Жүрексініп деген сияқты. Айтарлықтай жоқ, аса қиындық соқпады деп айтам. Әрдайым мен сол қолдаушылар болды, қолдап, маған сенімділік артып, әрдайым қолдап жүрді қолдаушыларым. Сосын мені образым келгендіктен, образым келіп тұрды. Ағай көптен бері сол Шоқан Уәлихановтың осы басты рөлге ойнайтын адам іздеп жүріпті. Сосын мен образымды көріп осы таңдады. Рахмет Тоқжан. Енді біз осы орайда біздің студиямызға хабарласып отқан мейманымыз бар екен. Алло, біз сіз тыңдап тұрмыз. Доброе утро, мы вас слушаем. Қайырлы таң. Алло, саламатсыз ба, қайырлы таң. Қайырлы таң, құрметті көкшелік халық. Бүгін бізді сүйіншілі хабар бар. Әріптесіміз Зенегүл деген көрерменіміз. Бүгін ұлды болып жатыр. Соны Көкше телеарнасының атынан, барлық қызметкерлердің атынан құттықтаймыз. Бауы берік болсын,
Ал сіздерге осындай жағымды жаңалықтар көп болып, еңбектеріңіз жана берсін деген тілек білдіреміз. Баршаңызға үлкен алғыс, осылай біз үшін, көрермендер үшін, көкшелік халық ағайын жұрт үшін қызмет етіп жатқандарыңызға үлкен рахмет білдіреміз. Әмин, рахмет, Зинегүл ханымды бүгінгі кішкентайлы болуымен шын жүректен Көкше телеарнасының атынан құттықтаймыз. Бауы берік болсын, Қазақстанның үлкен бір арда тұтар азаматы болуына Алла нәсіп етсін деп қояйық. Біз сұхбатымызды әрі қарай жалғастырайық. Енді осы спектакль жалпы қанша минутқа созылады? Қанша әртіс қатысты осыған? Шамада 12 әртіс қатысты. Яғни 6 жұп болдық біз, 6 жігіт, 6 қыз. Бұл қойылым 1 сағат 20 минут шамасында болды. Жалпы әр қойылымның кезінде мұқты дайындық керек. Сол сияқты біз шетелге шығатын болғандықтан, біз бұл қойылымға өте үлкен дайындық жасадық. Үлкен тер төгілді. Әсіресе біздің Құдайберген ағай жетекшіміздің үлкен еңбегі бұл. Біздің бұл жақтарға, шетелдерге шығып өнер көрсетуіміз. Яғни біз айтып отырмыз ғой, өнерді сүйіп келдік, біз басқа мамандықтан оқып жатырмыз деген сияқты. Бізде бірінші театрға келгенде ешқандай ондай өлең оқу, поэзия оқу деген сияқты, немесе әртістік өнер, сахнада өзін ұстау, ондай бізде ондай өнер өте төмен дәрежеде болады. Сол дәрежені бізде, біздің сол дәрежемізді сондай шетел сахналарында өнер көрсетуге дейін алып шыққан осы біздің жетекшіміз Құдайберген Асаровтың арқасында деп айтқым келеді. Яғни бұл қойылымда үлкен біздің үлкен үмітіміз осы Айбек пен Қуаныш басты рөлдерге, Айбек пен Тоғжан және біздің Құдайберген ағайдан кейінгі жетекшіміз деп айтсақ та болады. Ол өзіміздің досымыз, жолдасымыз, ол біздің Қуаныш бауырымыз. Соның арқасында деп айтқым келеді. Үлкен үмітіміз солардан болды. Яғни біз әр облыстан келген, осы мысалы Ақан сері Жүрген атындағы колледждердің қойылымдарын біз барлығымыз сахнада отырып көрдік. Олардан кейінгі шапалақтарды, олдан кейінгі қошеметтерді біз барлығын көре алдық. Тағы сол сияқты. Ал біздің қойылымнан кейінгі бүкіл көрермендердің, сахна көрермендерінің орнынан тұрып шапалақ ұруы, олардың айқайлауы, тағы басқа қошеметтеуі, ол біздің осы басты рөлдегі Айбек пен Тоғжанның, яғни Қуаныштың үлкен еңбегі деп айтқымыз келеді. Рахмет, енді айтады ғой, шәкірттің жемісі ол ұстаздың жемісі дейді. Осы орайда Құдайберген ағамызға көптен көп алғыс айтамыз. Осындай студенттерді тәрбиелеп, жалпы Қазақстан емес әлем сахнасына алып шыққан, енді байту Жүргенов институтта Ақан сері колледжі, ол актерлық мамандық оқып жатқан балалар ғой. Ал сіздер басқа мамандықты оқып жүрген балалар болғандықтан, сіздерді осындай жетелеп алып шығып отқан осы ұстазыңызға Көкше телеарнасының атынан және Зарина екеуміздің атымыздан алғыс білдіре кетеміз келеді. Енді сіздерге сұрақ қойсам, осы әлем мүмкіндіктеріңіз болса, қай қалаларға барар едіңіздер осы әлемдік деңгейдегі? Мысалы Тоғжан, сізге мүмкіндік берсек. Мысалы Лондон, Париж жақтарға, Түркия жақтарына барғым келеді. А чем привлекают эти страны? Олардың мәдениетімен, салт дәстүрі, жан жақты дамыған осы білім деңгейлері, театр деңгейлері. Рахмет, енді осы орайда біздің студиямызға тағы да хабарласып жатқан мейманымыз бар екен, Зарина. Біз сізді тыңдап тұрмыз, қайырлы таң. Доброе утро, мы вас слушаем. Тоғжан, біз құрылтуыстар сені көріп отырмыз. Ой, Тоғжанның жанкүйерлері. Саған тілейтініз оқуында осы мәдениет саласында әрқашанда аңсаған арманыңа жетіп, үлкен сындарға жетуіңе тиістім, тілектестім.
Рахмет, рахмет үлкен. Енді Тоғжанның болашақта осында және өзі айтып жатыр ғой, үлкен осы әртіс саласына, осы сахна саласына бет бұрғым келеді деп. Болашақта сенің де жұлдызың жаным Қазақстан бір бетке ұстар, бір әртісі болатынына біз әрине екеміз кәміл сенеміз. Олса құрметті телекөрермендер, эфирден ауыспаңыздар. Біздің кезекті айдарымыз ол спорт туралы, спорт денсаулық кепілі деп айтамыз. Келек кезекті айдарымызға кезек береміз. Көктемде басталған бұл додаға алғашында 20 команда қатысуға ниет білдірген. Жаз бойы өз араларында қарымта кездесулер өткізіп, ақтық бәсекеге 2 команда жетті. Олар байырғы қарсыластар, бір-бірін әбден танып біліп алған Елімай және Транстелеком командалары. Көкшетау Әуесқой футбол лигасының кубогының финалы, қазір өтеді, кубоктың финалына Транстелеком және Елімай командалары шығып отыр. Осы кубоктың иегері келесі жылы Әуесқойлар арасында өтетін Қазақстан чемпионатында қаламыздың, облысымыздың атынан шығады. Көкшетау Әуесқой футбол лигасы жалпы 2016 жылдан бастап осы Көкшетау өңірінде жұмыс істеп жатыр. Биылғы чемпионатқа 20 команда қатысты. Ауа райының салқындығы, өтпелі жауын-шашын спортшыларға кедергі жасамайды, себебі көздеріндегі от, жүректегі сенім алға жетелуде. Барлығында бір мақсат, ақтық жарыста есе жіберіп алмай Қазақстан чемпионатына жолдама алу. Наша команда называется Елімай. В этом году стали чемпионами города. Біздің команданың аты Елімай деп аталады. Біз осы жылы қала чемпионы атандық. Енді міне бұл ойында да бәрін жеңіп республикаға жолдама алдық. Келесі жылы Қазақстан чемпионатында Көкшетаудың намысын қорғаймыз. Ақтық бәсеке алғашқы минуттардан-ақ тартысты басталды. Ойынның 4-ші минутында Елімай командасының ойыншысы Фархат Ашаев есеп ашып, өз командасын алға алып шықты. Көп ұзамай Транстелеком командасы қарымта шабуыл жасап, Василий Калмыков сәтті пасты голға айналдырып, есепті теңестірді. Матч қорытындысы бойынша Елімай командасы 3-4 есебімен жеңіске жетіп, Көкшетау Әуесқой футбол лигасы кубогына ие болды. Жерлес командаға алдағы додада сәттілік тілейміз. Дорогие телезрители, напоминаем вам, вы смотрите прямой эфир утренней программы «Кокшенура». Наш телефон 25-25-05. Мы ждем ваших звонков. А мы продолжаем беседу с нашими гостями. Вот расскажите, кто вас обучает актерскому мастерству? Это профессиональный актер или же преподаватель? Был бездым профессиональный актер, режиссер Кудайберген Асыров. Он бірінші Жүргенов атындағы университет Алматыда соны бітірген. Одан кейін Қазан қаласында өзінің мамандығы бойынша, режиссура бойынша өзінің білімін арттырған. Рахмет, енді алда... А сколько вас человек в группе? Жоқ, қазіргі таңда осы жыл сайын кастинг өткізіліп отырады ғой. Қазіргі таңда бір 20-30 шақты студенттермен қатар. Это только на базе Шукановского университета, да? Иә, әрине. Алда осы Жауқазын театрының қандай-қандай жоспарлары бар, мүмкін тағы да бір шетелге баруда жоспар бар шығар. Қазір қандай спектакльді дайындап жатсыздар осы жолға деген сенсе? Біз қазіргі таңда біздің Жауқазын театрының 10 жылдығын өткізгелі жатырмыз. Ол бұйыртса осы қараша айында деп жоспарлап отырмыз. Біз соған қазір қызу дайындық үстіндеміз. Одан бөлек біз осы 2-ші қазан күні бұйыртса осы қарайлар үйі дейді ғой, сол жаққа барып солай өнер көрсетіп қарайлардың көңілін көтерсек деген ниетіміз бар. Бұл 1-ші қазан қарттар күніне орай ұйымдастырылып отырған іс-шаралардың шығары. Иә, әрине. Құрметті телекөрермендер, есіңізге сала кетейік, Жауқазын театрының қараша айында 10 жылдық мерейтойы болады, соны қапы қалмаңыздар, бізде қонақ болып алып барамыз. Иә, әрине, күтеміз. Чем в этом году вы удивите своих зрителей? Какой новой постановкой, может быть? К чему вы готовитесь? Осы жылы енді сол біз әсіре осы 10 жылдыққа дайындалып жатырмыз. Соған көп уақыт, көп дайындықты, әсіресе осы 10 жылдық театрдың 10 жылдығына дайындалып жатырмыз. Сол келген кастингтен өткен студенттер өздерінің бақтарын сынап, өз өнерлерін көрсетеді. Біз де солардың қатарында боламыз. Бәрекелді, енді
сізге сұрақ қойсам, осы салада жүргеннен кейін оқуларыңызға кедергі болмай ма? Қай уақытта дайындалып жатырсыздар? Жоқ, аса қиындық болмайды, өйткені бұл сабақтан тыс, сабақ аяқталғаннан соң сонда барып тұрамыз, дайындық өзінің графигі бар, сабаққа еш кедергісін жасамайды. Біз жалпы таңғы маусымда оқимыз, ал біздің театр сағат 3:30-4 шамасында, сағат 6-ға дейін 2:30-3 сағат дайындық болады. Күндегінде? Жоқ, күндегінде емес. Бізде әртүрлі қойылымдар бар ғой. Сол сияқты, мысалы, 10 жылдыққа біз осы күнге дейінгі қойылған барлық қойылымдар, мысалы, келіндер көтерілісі дейді, махаббат мұңы сияқты барлық спектакльдерден біз үзінді дайындап жатырмыз. Үзінді болғанда 15-20 минут шамасындағы. Сол үзінділерге қазіргі таңдағы жаңа актерларды, жаңа қарынын көрсету үшін біз жаңа актерларды қосып жатырмыз. Сол әр қойылымға өзі күндер бөлінген. Мысалы, дүйсенбі күні мына қойылымға дайындалатын студенттер, ал сейсенбі күні мына қойылымға деген сияқты сол апта күндерін бөліп қойғамыз. Сол режим бойынша, сол график бойынша біз қазіргі таңда дайындалып отырмыз. Енді құрметті телекөрермендер, естеріңізге сала кетейік, Оқжетпес туралы және Көкшетау туралы аңыздар, әңгімелер, өлеңдер білетін болсаңыз, біздің студияға хабарласыңыздар. Бүгін болатын Құрманғазы бабамыздың 200 жылдығына арналған мерейтой концертке бізде 2 билет бар. Сол билеттерді ұтып алуларыңызға болады. Сұхбатымызды қарай жалғастырайық. У меня такой вопрос. Вы заканчиваете 4-й курс. Наверняка уже посетили все места в нашем городе, в нашей области. Боровое. Что вам больше всего нравится? Жалпы бұл Көкшетау өңірінің табиғаты. Меніңше көп адамға осылай табиғаты ұнайды деп ойлаймын. Табиғатынан бөлек қонақжай халқы, тағы сол сияқты айта берсең көп қой. Негізі ең бастысы бұл жердің шарайлы табиғаты. Адамды өзіне баурайды, өзіне тартады деген сияқты. Вы уже ознакомились вот с произведениями наших поэтов? О нашем городе, о наших красотах, о нашей природе. Не знакомились? Ол жетпеш мақта сұрал жалпы. Өмелі қаран кезеңіз болды ма? Е, әрине, ондай шығармалар бар. Жалпы осы өңірден туылған мысалы Ақан Сері сияқты Біржан Сал сияқты ақын жыраулардың сондай сал серілердің жырлап өткен төл туындылары баршылық. Бірақ қазірге оларды жаттап үлгермедік әлі. Рахмет, осы орайда Зарина бір әсем әнге кезек берсе қалай ойлайсың? Идея замечательная, абзал. Не переключайтесь. Арнадан оспаңыздар. Слова прощания. В эту минуту я должна. Я разлюбила тебя нечаянно. В этом и есть моя вина. Слезы, муки, расставания. Переживать придется нам. Мы нарушали обещание.
Құрметті телекөрермендер, естеріңізге сала кетейік, эфирде Көкше нұры таңғы танымдық көңілашар бағдарламасы. Біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Бізге звондап ақжарма тілектеріңізді білдіріп, және жақындарыңызды бүгінгі меншікті мерекелеріңізбен құттықтай аласыздар. Біздің байланыс нөміріміз 25-25-05. Біздің студиямызда қадірменді меймандармен тағы да танысып айтайын. Бұл кісілер Шоқан Уәлиханов атындағы мемлекеттік университеттің студенттері және Жауқазын театрының әртістері. Ал енді осы спектакль поэзиямен жақынырақ келеді. Осы жалпы қандай ақынның өлеңдерімен сусындап жүрсіздер? Қандай ақынның өлеңдерін бес? Тоғжан, сізге бірінші оқысақ. Қазір мен Төлеген Айбергеновтің «Ана туралы» өлеңін оқып берейін сіздерге. Мархабат. Ол классно. Ол «Ана туралы» мен анама арнайын. Осы дүниеге әкелген анашыма көп-көп рахмет. Және Төлеген Айбергенов «Ана» деген өлеңі. Арманыңды ақтармын ба жүрегімде тербесем, айға сіңлі қарындассың қасиетті жерге сен, мен өзіңді теңдесі жоқ құдірет деп түсінем, сенді қуат мың есе артық жердің тарту күшінен. Сұлу әлем, әлем сұлу сен жаратқан адаммен, көк жолының қарсылығын қағып тастап барам мен, сенді қуат болар бәлкім басын еді көк маған, әргес сенен туғанымды. Есіме алсам, мақтанам, ал ұмытсам, ұмыт болып қаларымды білемін, ұмыт қалмас үшін менің шарқ ұрады жүрегім. Шат жүріп ақ, қас қаққанша боламын мен шерменде, жетім емес кей ананың жетімдігін көргенде, көз алдыма жас тұмалап, бұлғам да ызадан, маған тіпті сөз келмейтін ұяттардан қызарам. Бұл дүниеге онсыздағы кеткен жоқ па көп есең, о аналар кейп асықты жаратасың неге сен, тас бауырлар дүниеге келсінде тез кетсінде, әлді өзгелер ондайлардан жиіркенсін дейсің бе, қай кеудені жылытады лапылдаған отпенен, өз кеудесін жылытуға құдіреті жетпеген, анаң саған керек болса, балаңа да сен керек, кезекпенен ауысатын ғұмыр ғой бұл дөңгелек. Ана керек, о адамдар, ана керек адамға, анасыздар аң сияқты күн кешіп жүр ғаламда, пікірімді ұнатпаған таптық тәдер дананы, даналықтың қажеті жоқ сыйлау үшін ананы. Ух ты, как замечательно. Осы тоғжандай сияқты алтын қызды дүниеге келген алтын құрсақты анаға алғысымызды айтамыз. Анаң мың жасасын деп, анаңның ақ жаулығы кірлемесін деп айтайықшы. Енді біздің студиямызға тағы да хабарласып отқан мейманымыз бар екен. Сіз тікелей эфирдасыз, қайырлы таң. Біз сіз тыңдап тұрмыз. Ата-атамыздың мақтанысы болады, болып жүреді. Бәрекелді. Тоғжан, сенің әнің болады жа? Сіңілім бұл. Сіңілің, иә? Негізі осы отбасым, жақындарым, жақын жарандарым, өте көбін тартады маған. Сенімділік әрден қолдау көрсетеді. Жақсы. Ты сегодня звезда. Бүгін Тоғжанның өте әкелері. Ал енді... Ты прочитала замечательное стихотворение. Абзал у нас тоже пишет стихотворение, читает. Может, ты тоже нашим гостям, нашим телезрителям что-нибудь прочитаешь? Жақсы, енді... Про Көкшетау, может быть, про нашу природу. Енді мен дала туралы осы Көкшетаудың осы біздің ел жер жан айтты ғой. Кезінде осы Ақан сері Біржан сал бабаларымыз үкілі ұбырай, Балуан жолдағы бабаларымыз жыға қосқан осы қасиетті киелі топырақ деп есептейміз өзіміз. Осы жерде енді мен дала деген бір өлең оқып кетейін. Осы барлығымыз дүние келген кермей ықталам, келем көсіліп, аяғым асты көк шалғын, төсіңнен текті өлең көшіріп, батыр бабамды еске алдым, көгімде менің қалықтап ұшқан кереге қанат қыран құс, көгімде менің қалықтап ұшқан кереге қанат қыран құс, кермей ықталам, келем көсіліп, аяғым асты көк шалғын, төсіңнен текті өлең көшіріп, батыр бабамды
еске алдым деп айтайын. Осы қасиетті далада барлығымыз өсіп өнген болатынбыз. Ал енді сұхбатымызды әрі қарай жалғастырайық. Медияр, бос уақытыңызда жалпы қандай немен айналысасыз? Тағы осы театрдан бөлек. Театрдан бөлек бос уақытымда өз мамандығым бойынша білімімді жетілдіруге тырысамын. Яғни видео сабақтар қараймын, бағдарламалау саласы бойынша, яғни программалау дейді ғой. Сол бойынша, яғни сайт жасау, тағы сол сияқты өз мамандығым бойынша видеолар қараймын, видеолар арқылы өзім білімімді арттырғым келеді. Одан бөлек мен шахмат ойнаймын достарыммен. Ух ты, классно. Иә. Одан бөлек спортқа, спорттан футболға, достарыммен футбол ойнаған жақсы көремін. За какую команду болеете? Мен Реал Мадрид. Реал Мадрид? Иә. Бәрекелді. Ал тоқсан сіз бос уақытыңызда немен айналысасыз? Театрдан бөлек. Менде хобби дейді ғой. Негізі сол поэзия оқыған ұнайды. Театрға, сабақтан кейін театрға барамын, сосын үйге келіп сол көбіне сол сабағымды оқимын. Осы негізі университет пен сабақ пен театрдың арасында жүремін. Бәрекелді. Зарина, біздің тарихымызды айқындайтын құнды жәдігерлеріміз жетерлік. Өткенімізді өшірмей бүгінге жеткізіп жатқан осындай тарихи құндылықтарымызды бағалағаныңыз жөн. Олай болса, толық мағлұматты кезекті айдарымыздан көре аласыздар. Жәдігерлер Жаңғырық Айдары біздің әріптестеріміз дайындап қойған болатын. Ата-бабаларымыз ерте кезден ақ ұлт тұрмысында қолданылатын ас ыдыстарына аса мән беретін болған. Олар ыдысты көбіне ағаштан, мал терісінен, металдан және саз балшықтан жасаған. Көшпенділік өмір салтына байланысты қазақтардың ыдыс аяқтары алғашқыда тек ағаштан жасалған, себебі азық салуға және ас дайындауға сынбайтын ыдыс қажет болды. Көкшетау қала тарихы музейінде еліміздің бағдарламасы жаңа рухани жаңғыру, туған жер бағдарламасы бойынша көптеген іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Біздің Көкшетау қала тарихы музейінде көптеген көне экспонаттар сақталынған. Оның ішінде ағаштан, көне ағаштан жасалынған экспонаттардың түрлері ол астау, бастабақ және көнекшелек, тағы да сондай ағаштан жасалынған күбі, қымыз дайындайтын ыдыстар осы музейде сақталынған. Сол жаңағы туған жер бағдарламасы бойынша осы келешек ұрпағымызға насихаттау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Соның ішінде іс-шараларда немесе келген экскурсанттарға осындай біздің көне ыдыстарымызды таныстырып, олардың жаңағы тарихын түсіндіріп, оларға қалай жасалынған, қалай қазақ халқы оны қолданған, не үшін, қандай ағаштан жасалынғандарын, өзіміздің жаңа тарихымызды білу үшін осындай насихат жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ағаш адамның ежелгі жасыл досы. Ата-бабаларымыздың алғаш бірінші қолға алған қаруы да, отыны да осы ағаштан болған. Содан бері ағаштың атқаратын міндеті арттырыла түскен. Сонымен бірге қазақтың тұрмыстық тұтынудағы бүтін аспаптың түгелдерінің заты ағаш. Ертеде қазақтың баспанасы киіз үйінен бастап қарапайым қасығына дейін ағаштан жасалып отырған. Неге десеңіз, ағаш бұйымдар ыңғайлы, пайдалануға тиімді, сонымен бірге ол тұрмыстық зат есебінде ғана емес, сән үшінде қолданылып, биік өнер дәрежесіне жеткізілген. Соның ішінде біріншіден айтып өтетін мынау бастабақ. Бұл бастабақтың өте бай тарихы бар. Бұл жаңағы елімізге қайтадан көшіп келген оралман ағайындарымыз тапсырған болатын. Осы бастабақ ол өзіміздің жаңағы ұлттық тағамды дайындаған кезде жаңа қазақ халқына қонаққа бір үйлеріне қонақ келген кезде бас тартып қойдың басын, сол қойдың басын салуға арналған табақ. Бұл жаңағы жаңа Баян өлке ауданында туған, сол жерде біздегі сияқты жаңағы қайыңдар өседі екен. Сол қайың ағаштан ойылып жасалынат, әдемеленіп осылай осы табақпен жаңағы үйге келген қонаққа, қадірлі қонақтарға бас тартылған екен осы табақ арқылы. Одан кейін жаңағы осы адам, осыны жасаған, бас табақты жасаған адам өзі жаңағы ағаштан ағаш түйіндейтін, ойып жасайтын адам, шебер болған. Сол шебер өзінің жанұясына осындай көнекшелек деп аталынады. Бұл осындай несі, тұмсығы бар, ағаштан, тотас ағаштан ойылып жасалынған. Бұл да қайың ағашынан жасалынған. Және бұл көнекшелек бие сауға арналған екен.
бие сауып, биенің сөтін осы шүмек арқылы жаңағы көбіге құйып отырған. Ыдыстарды қызыл, қоңыр және сары бояулармен бояған. Қымыз үшін үлкен тегене мен ет салатын шара, астау сияқты бұйымдар жақсы өңделген. Кейде оның біріктігі үшін мыс, күміспен шегіліп, неше түрлі оюлармен өрнектеген. Ағаш шөміш, ыз салатын қораптар мен қаймақ шайқайтын піспек, шелекті оймыштап, әшекейлеп, тұтыну үшін әдемілеп жасады. Әсіресе қымыз сабаның піспегінің сабын, қант жаққыш, ожау сабын әшекелеуге аса көңіл бөлген. Құрметті телекөрермендер, естеріңізге сала кетейік, эфирде Көкше нұры таңғы танымдық көңілашар бағдарламасы, біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Құрметті телекөрермендер, естеріңізге сала кетейік, бүгін Үкілі Ыбырай атындағы облыстық филармонияда Құрманғазы бабамыздың 200 жылдығына арналған үлкен концерт өтеді. Сол концертке бізде 2 билет бар, сол билеттерді ұтып алғыңыз келсе, Оқжетпес туралы жұмбақта, сұра жалпы Көкшетау өңірі туралы аңыз әңгімелер, яғни өлең жырлар білетін болсаңыз, біздің студияға хабарласыңыздар 25-25-05. Біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз, біз сұхбатымызды әрі қарай жалғастырайық. Енді жаңа футболды ұнатамын деп айтып кеттің, жалпы осы демалыс күндері әуесқойлар арасында футболдан лига болған болады, Көкшетау лигасы. Осы туралы жалпы және мүмкін қатыстыңыз ба? Иә, жалпы Көкшетау лигасы туралы мен жақсы білем деп айта аламын. Өйткені бұл лигада өткен жылғы қысқы маусымда менің өзім қасында жүрген достарым ойнады. Олар Мобиланд командасының атынан ойнады. Ол Мобиланд командасын өздері құрамын өздері құрды. Яғни бұл Көкшетау лигасында көбінесе білсеңіз осы әртүрлі организациялар, яғни әкімшіліктен, тағы сол сияқты банктер, сол сияқты жұмыстағы адамдар, жұмыстағы кісілер ойнайтын. Әріптестер өздері бір топ құрып. Иә, солардың қатарында өздерінің жасы кіші болса да өз өнерлерімен біздің университеттен құралған Мобиланд командасы шықты. Оның көбісі осы студенттер, өзінің достарым. Олар осы қысқа лиганың қорытындысы бойынша, турнир қорытындысы бойынша 3-ші орын алды. Құтты болсын. Ол жалпы Шоқан Уәлихановтың университетінен құрылған топ. Тұрмыс, оказывается, не только болельщик Реала, но еще и Оқжетпеса, да? Тұржан, а тебе нравится смотреть футбол? Қалай Цавикин, мен негізі ол жаққа қатты қызыға қоймаймын. Маған көбіне осы әдебиет, өнер жағына қатты қызығамын. Ты у нас такой творческий человек, да? Шығармашылық жақты ұнайды көбіне. Хотела спросить, а по окончанию учебы ты планируешь остаться в Көкшетау, может быть, поступить на магистратуру, или же планируешь вернуться в свой город? Жоқ, негізі мен өз еліме, өз еліме болғанда, өз аймағыма, өзінің туған-туысқандарының арасына қайтқым келеді. Яғни, соны жоспарлап отырмын. Бұйыртса, осы оқуды бітіргеннен кейін, сол Сарыағашқа қайтамыз. Енді осы орайда сіздер туған туысқандарыңызға, жалпы сіз туған ауылыңызға сағынып жүрген болсаңыз, осы біздің бағдарлама арқылы сағыныштарыңызды басып, өзіңіз жылы лебіздеріңізді білдіріп, құттықтауларыңызды айтып қойсаңыздар болады, біз тікелей эфирдеміз. Ең алдымен осы сіздерге рахметімізді айтқымыз келеді. Бізді осы елеп, көңіл бөліп шақырғандарыңызға рахмет. Одан қалды, жалпы осы бізді көріп отырған барша көрермендерге жалынды сәлем. Одан қалды сол ата-анама, бауырларыма, туған-туысқандарыма, театрдағы әріптестеріме, қазір көріп отырған университеттегі осы достарыма, құрбы-құрдастарыма жалынды сәлем. Күндеріңіз сәтті өтсін. Жалпы сіздерге рахмет, осылай бізді шақырып қонақ етіп отқандарыңызға. Жалпы мен осы сәтті пайдалана отырып, өзімнің ата-анама, бауырларыма, ағайын-туысқан бауырларыма, барша достарыма, құрбы-құрдастарыма жалынды сәлемдер жолдаймын. Қайырлы таң баршаңызға. Еще раз спасибо, что пришли к нам на программу. Было очень приятно с вами познакомиться, побеседовать. Абзал, предлагаю посетить музыкальный клип нашим гостям. Бәрекелді, келген елінізге көптен көп рахмет, алтын уақыттарыңыз бөліп, келесен сіздердің құрметтеріңізге. Жүрегім
Дорогие телезрители, напоминаем вам, вы смотрите прямой эфир утренней программы «Кокшенура». Наш телефон 252505. Звоните к нам в студию, поздравляйте своих родных с их памятными датами. Сегодня у вас есть уникальная возможность посетить концерт в областной филармонии, посвященный 200-летию Курмангазы. Все, что вам нужно, это дозвониться к нам в прямой эфир по номеру 252505, прочитать стихотворение о нашем замечательном любимом городе Кокшетау или о нашей природе. Я возьму Окшетбес Шумбахта, сегодня Кокшетау туралы билет на аңыз-әңгімелер, өлең-жырларыңыз болса, біздің студия хабарласып, осы билетті ұтып алуға мүмкіндіктеріңіз болады. Зарина, осы сен аяқ киімдердің қалай жақсы күтуге мүмкіндік бар екен білесің бе? Нет. Ең жақсы аяқ киім жайлы біздің кезекті айдарымыздан әріптестеріміз дайындаған толығырақ мағлұматтан көре аласыздар. Арнадан ауыспаңыздар. Әдетте дүкеннен сатып алған аяқ киіміңіз таңдау барысында аяғымызға шақ келеді. Ал жұмысқа бара жатқан кезде аяғымызды қысып, қажап, мазамызды кетіреді. Мұндай жағдайда не істейміз? Ең алдымен аяқ киім сатып алуға байланысты бірнеше кеңес ұсынамыз. Жаңа аяқ киімді күннің алғашқы бөлігінде өлшемеңіз. Кешкі мезгіл таяп қалғанда адамның аяғы сынып, шақ болып тұрған аяқ киім сыймай қалады. Сол себепті оны киіп көру мәселесін күннің екінші бөлігіне қалдырыңыз. Жаңа аяқ киімнің аяққа шақ болуын қадағалаңыз. Ал енді туфлиді қалай кеңейтеміз? Бірінші тәсіл. Жаңа аяқ киіміңіз қатты ұнаса да көптің алдына оны киіп шығуға асықпаңыз. Алдымен бөлме ішінде жарты сағатта жүріп көріңіз. Күнделікті 30 минут бойы әрекетті қайталасаңыз, бір апта ішінде аяқ киіміңіз кеңейеді. Аяқты қажайды деген жерлерге пластыр жабыстырып қойыңыз. Егер туфлидің тым тар екенін сезсеңіз, кемес бұрын ішіне спирт жағыңыз. Екінші тәсіл, ішіне ыстық су құйыңыз.
Бұл тәсіл тері, ноутбук күдері және велюр сынды аяқ киімдерге сай келеді. Материал ыстық-судың арқасында кеңейе бартынша аяғыңыздың формасына сәйкес күйге енеді. Таза судың да еш ізі қалмайды. Үшінші тәсіл. Газетті сулап, туфлидің ішіне нығыздап салып, кепкенін күтіңіз. Оны батареяға немесе пештің үстіне қойып кептірудің қажеті жоқ. Кептіретін болсаңыз, оңайлықпен жазылмайтын кедір-бұдыр іздер қалып қояды. Төртінші тәсіл. Дүкеннен аяқ киімді кеңейтуге арналған спрей сатып алыңыз. Мұндай спрейдің тек табиғи материалдарға ғана жарайтынын айтқымыз келеді. Ең бастысы, өзіңізге тура келетін аяқ киімді ғана сатып алыңыз. Құрметті телекөрермендер, естеріңізге сала кетейік, эфирде Көкше нұры таңғы танымдық көңілашар бағдарламасы. Біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Зарина, осы сен «Оралман» деген фильмді көрдің бе? Нет, не смотрела, но очень хотелось бы посмотреть. Ол фильм 6 рет, 6 мәрте үздік фильм атағын ие болған екен, және көптеген осы халықаралық байқауларға қатысып жүрген болатын. Олай болса, құрметті телекөрермендер, сіздер бізбен бірге осы фильмнің толық мағлұмат ала аласыздар. Арнадан осыпаңыз. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің тапсырысы бойынша Шәкен Айманов атындағы Қазақфильм киностудиясы түсірген «Оралман» көркем фильмі ұлттық тұлпар киножүлдесінің 6 аталымы бойынша жеңімпаз атанды. Ұлттық кинематография өнері мен ғылымдар академиясының барлық мүшесі қатысқан жабық дауыс беру қорытындысы бойынша «Оралман» картинасы үздік фильм болып танылды. Одан бөлек фильмнің режиссері Сәбит Құрманбеков үздік режиссер, ал басты рөлді сомдаған актер Дулыға Ақмолда үздік актер атанды. Сондай-ақ үздік сценарий аталымы бойынша фильмнің сценарий авторлары Нұрлан Санжар мен Сәбит Құрманбеков марапатталды. Үздік суретші жүлдесі фильмнің қоюшы суретшісі Рустам Адинаевқа табысталса, үздік композитор жүлдесі «Оралман» фильмінің музыкасын жазған Айдос Сағатовқа бұйырды. Кинематография саласындағы ұлттық тұлпар жүлдесі отандық кинематографты қолдау, мәдени ерекшелікті және ұлттық киноиндустрия негізін сақтау, жергілікті және халықаралық жұртшылық арасында қазақстандық үздік жұмыстарды насихаттау мақсатында құрылған болатын. Аталмыш жүлде кинематографияның және отандық киноның дамуына көрнекті үлес қосқан жетістіктері үшін берілетін кәсіби марапат болып табылады. Естеріңізге сала кетсек, «Оралман» фильмі туған жерінен кетуге мәжбүр болған. Алайда ондаған жылдар өткен соң Ауғанстаннан еліне қайта оралған қандастарымыз жайлы баяндайды. Вот такой мини-анонс. Мы посмотрели к фильму. Обязательно хочу сходить и посетить его. Ты пойдешь вместе со мной? Әрине, бірге барып қайтайық. Зарина, мен сен сұрам кеп отқаны, осы сен әп-әдем боп жүресің, бет әлпетінді қалай күтесің? Конечно, для каждой девушки это задача нелегкая, ухаживать за собой. Это касается не только девушек, но и парней. Но это целый поэтапный переход, начиная с ухода от головы, от волос и заканчивая до ног. Ну, у нас есть специальная рубрика, подготовленная нашими коллегами. Из нашей следующей рубрики мы узнаем о самых полезных секретах красоты. Вы найдете советы по созданию модных укладок и стильных причесок в этом сезоне. Узнаете о последних трендах макияжа. Итак, внимание, рубрика «Модно быть красивым». Доброе утро! С вами Индира Сулейменова, я мастер по перманентному макияжу. Прежде чем решиться на процедуру перманентного макияжа, вам следует внимательно ознакомиться со следующей информацией. Перманентный макияж помогает устранить природные несовершенства лица, подчеркнуть достоинства, выглядит максимально естественно. Но ни в коем случае не заменяет макияж, а служит его основой. Перманентный макияж держится от 6 месяцев до нескольких лет. Процедура выполняется в условиях абсолютной стерильности, одноразовыми иглами и одноразовыми расходными материалами. Пигменты в перманентном макияже используются гипоаллергенные. По прошествии определенного количества времени они выводятся лимфатической системой. Существуют два типа противопоказаний. К абсолютным противопоказаниям относятся нарушение свертываемости крови, заболевания крови и лейкозы, прием препаратов, разжижающих кровь, предшествующая химиотерапия, злокачественные новообразования, ВИЧ, СПИД, эпилепсия.
высокое артериальное давление, серьезные заболевания сердца, системная красная волчанка, васкулиты, склеродермия, обострение кожных заболеваний, склонность к образованию келоидных рубцов, сахарный диабет, инсулинозависимый первого типа, сильно ослабленный иммунитет, ОРВИ и беременность. К относительным противопоказаниям относятся кормление грудью, гепатит, сахарный диабет, инсулинонезависимый второго типа, менструация, бессонная ночь, стресс, возраст меньше 18 лет, только с родителями либо с письменным разрешением. Перед процедурой вам необходимо соблюдать следующие рекомендации. За 7 дней прекратить солнечные и УФ-инсоляции, а также использование жирных питательных кремов. За 48 часов при проведении процедуры на губах начать прием противовирусного препарата ацикловир. За 24 часа не принимать кроворазжижающие препараты, аспириносодержащие. Исключить возбуждающие напитки, кофе, кока-кола и так далее. Тяжелую, слишком соленую пищу, острые специи, дабы избежать задержания жидкости в организме. Накануне процедуры ограничить потребление жидкости, чтобы снизить отек. Исключить алкогольные напитки, по возможности исключить курение, так как никотин снижает действие анестезии. Накануне нужно хорошо отдохнуть и выспаться. Также накануне можно легко поскрабить лицо, чтобы удалить излишний роговой слой и не наносить жирные питательные крема. Это были все противопоказания к перманентному макияжу. На этом все. С вами была Индира Сулейменова. Пока-пока. Дорогие телезрители, напоминаю, вы смотрите прямой эфир утренней программы Кокшенера. Абзал. В самом начале программы ты спросил у меня, люблю ли я осень. Теперь я хочу задать тебе этот вопрос. Я аварай кулмала кузмезгилем маганда вот я катнает осы кезде айнала сары түске бой алып аварай күрт өзгеріп кеткен салқындап кететінді болмаса, бірақ та осы кезде жылы еніп жүру керек, себебі барлық осы ауру сырқатын басы осы күзде басталады. Предлагаю для тех, кто только включил телевизор, еще раз повторить прогноз погоды на сегодня 27 сентября. Не переключайтесь. Құрметті көрермендер, өкінішке орай Көкшенұры танымдық таңға көңілашар бағдарламасы кезекті шығарылымына берілген уақыт шектеулі. Арайлап атқан әр таңдарыңыз шуақты болсын десеңіз, Көкше телеарнасымен бірге ояныңыздар. Аман сау болыңыздар, сіздермен болған менің әдемі де көрікті жүргізуші Зарина қыздарыңыз. И мой прекрасный соведущий Абзал. Желаем вам позитивного настроя, ярких событий и великолепного настроения. До новых встреч!
ғашық жүрек маздасында. Көзімді көңілімнің көз жасында толдырмай. Сайтуларай,